Кәсіби мерекелер қарсаңында бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері табиғат аясында бас қосып спорттық жарыстардан сынға түсті. Он команда әрбір сайыста жан алысып, жан берісіп үздіктер қатарынан көрінуге тырысты. Спартакиаданың өту барысымен қорытындысы жайлы тілшіміз Эльмира Садуақасова баяндасын. Әдетте бұл мамандық иелері спорт жарыстарын тек сырттан бақылайды. Осы саланың жаңалықтарын бұқараға жеткізеді. Алайда бүгін барлығы басқаша. Оқиғаның бел ортасында өңір тілшілері. Қазір бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері өзара сынға түсіп, мықтыны анықтауда. Алаңға жиылғандар күнделікті жүгіруді әдетке айналдырғандар, алайда спортта емес, жұмыс барысында. Түрлі алаңында жақсы кадр жасап, респондент тауып, бейнематериалды эфирге дер кезінде дайындау оңай шаруа емес. Дегенмен ережесі бекітілген ойында бақ өкілдері өздерін қалай көрсетеді екен. Түрлім барысында дос, аға, бауыр, ойын кезінде нағыз қарсылас, футбол алаңында меншікті тілшілер мен муниципалдық телеарна жігіттерім. Әріптестері матчтың бастан аяғына дейін шапшаң қимылдап, шабуыл жасауға тырысқанымен сәттілік жетіспеді. Алдымен тепетен келе жатқан олар қарсыластарының доптарын тағы үш рет өткізіп алды. Қорытынды есеп 4-1. Жеңіс меншікті тілшілерде. Қарсылас өте мықты, меншікті тілшілер өте сондай жақсы ойнайды екен, сондықтан біз бұл жолы жеңіліс таптық, бірақ келесі жолы, келесі ойындарда жеңіп, ұпайлар санын көбейтіп, жалпы жүлделі орынды еленуге тырысатын боламыз. Ал бұл залдың ішінде мүлгіген тыныштық, артық сөз жоқ, тіпті әріптестеріне қолдау көрсетуге келгендер де үнсіз. Мұнда тек шахмат фигураларының қозғалысы мен тоғызқұмалақтың қазанға салынуы ғана естіледі. Шапшаң қимылдау аталған спорт түрлеріне тән қасиет емес. Логиканы қосып, оңтайлы сәтті пайдалана білу қажет. Қазір хабар анасының меншікті тілшісі 9 жыл бойы жеңісті қолдан бермей келген Нұргүл Ахметова мен жүлдегерлер қатарынан көрінетін муниципалдық телеарнаның редакторы Мағжан Ахмадинаның арасындағы тартыс өтуде. Бұл жұптың жыл сайын дерлік шахмат үстелінде кездесуі дәстүрге айналғандай. Сондықтан әрбір қадам алдында журналистер фигураларды бір шолып шығуда. Тактикама әлде қолайлы сәт болды ма, әріптесі Мағжан Ахмадина 20 минутқа созылған ойынды қарсыласына мат қойып аяқтап, спартакиаданың үздік гроссмейстері атанды. Осы ойын барысында мен өзімнің бір тактикам болған жоқ, тек қана кездескен жақсы мүмкіндіктерді ұтымды пайдаланып кеттім. Соның арқасында енді жеңіске жеттім деп ойлаймын. Ойыншыларға артылған үміт зор, әріптестер тарапынан қолдау да мығым, бірнеше жарыс артта қалды. Кезек волейболға да жетті. Мұнда әуесқой спортшылар жеңіске жету үшін барын салуда. Шабуылға тойтарыс берем деп құлады да, допты ұрамын деп қолдарын да көгертті. Бірақ есеп өз пайдаңа шешілген кезде бұның барлығы түкке тұрмайды екен. Біздің ұжымымыздың қолдауы бізге үлкен күш берді. МТРК деп айғайлаған кезде әрине рухтанып қаласың. Нағыз мықтылардың, ептілердің сайысы арқан тартыс. Мұнда әр команданың тактикасы әртүрлі. Бірі бірнеше секунд ішінде ұтылып қалып жатса, кей додалар бір жарым минутқа созылды. Қызжар арнасының ұжымы бұл жарыста жан алысып, жан берісті. Аяқтарынан жығылып жатса да, арқаннан айырылмады. Соңына дейін нық тұрып, үздік атанды. Есть возможность, конечно, встать, подняться. Ойын барысында әрбір секундқа дейін маңызды. Құлап арқанды жібермеу өте қиын. Күшіміз кетті. Әйтеуір уақытында тұрып, ойынды жалғастырдық. Бір күндік доданы қорытындылар сәтті жетті. Алдымен жекелей жарыста үздік атанғандар марапатталды. Мен тоғызқұмалақ ойын мектеп қабырғасынан бастап ойнап келемін. Әртүрлі жарыстарға қатысып, жүлде орын алып жүрмін. Бүгінде тоғызқұмалақтан бірінші орын алдым. Оған әкем себепкер, үйреткен үшін. Бүгінгі қарсыластарым өте мықты болды, өте тырыстым. Командалық есепте қола жүлде болашақ журналистер Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің құрамасы мен күміс кубок Первый Север арнасына бұйырды. Ал әрбір спорт түрінен дерлік үздік үштікке еніп, әріптестерінен алда болған Солтүстік Қазақстан облыстық газетінің ұжымы бірінші орынды иеленді. Эльмира Садуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.